Саламатсыздар ма? Қатты денелерді зерттеудегі спектроскопиялық әдістер пәні бойынша 3-ші дәріс. Дәрісті тақырыбы кристалдарды ерітіндіден өсіру. Бұл келесі жалғасы өткен дәрістің. Бұл жерде қарастыратын 3 сұрағымыз бар. Кристалдың пайда болуы, өсу жылдамдығының таралу тұрақтысына тәсері және кристалдарды ерітіндіден өсіру. Кристалдың пайда болуы. Бұл жерде қарастыратынымыз 2 әдіс. Бірінші әдісіміз бұл кристалдарды қатты фазалық өсіру әдістері. Кристалды өсірудің 5 негізгі қатты фазалық әдістері бар. Олар деформациялық қыздыру әсеріне рекристаллизация, деформациялық қыздыру деп аталады. Екіншісі пісіру кезіндегі рекристаллизация дейміз. Үшіншісі полиморфты ауысу кезіндегі рекристаллизация, қайта шынылану кезіндегі рекристаллизация және преципитат түсуімен рекристаллизация. Бұл әдістер қосымша компоненттерсіз ақ төмен температурада өсіру процестерін жүргізуге мүмкіндік береді. Өсіп келе жатқан кристалдың формасы алдын ала таңдалып алынады. Кристалға қажет бағдарды, оның монокристалды бөлігі үлгінің өсімен сәйкес келетіндей етіп береді. Монокристалды облыстың үлгінің қалған бөліктеріне үздіксіз өсуі монокристалдың түзілуіне әкеп соқтырады. Қарастырылып отырған әдістердің тағы бір артықшылығы өсіп келе жатқан кристалдағы өсу процесі кезіндегі қоспаның және басқа да қосымша компоненттердің таралуы өзгермейді. Егер де қатты күйдегі диффузияның биопроцестерін ескермесе, негізгі материалдағыдай сақталып қалады. Олардың негізгі кемшілігі қатты фазалық кристалданудың потенциалдық центрлерінің тығыздығы жоғары болуында. Екіншісі кристалдарды біріктіру арқылы өсіру. Біріктіру деген тығыз кристалды денені жылыту деген сөз жатыр. Біріктіру процесінде тұқымның қозғалмалы өсу күші негізінде келесі көздер арқылы жүзеге асады. Қалдық деформациямен, бағдарланған эффектпен және тұқымның өлшемінің әсері. Биорганикалық материалдағы маңызды көздер ретінде бағдарланған эффектпен тұқымның өлшемінің әсерін көрсетуге болады. Себебі оларда үлкен деформация мүмкін емес. Бірігу түсінігі әдетте биоматериалдарда тұқымның өсу процесін суреттеу үшін қолданылады. Егер де тұқымның өсуі поликристалды металдық денені жылыту кезінде өтсе, онда процесс өзіндік деформациялық қыздыру ретінде қарастырылады. Демек, тұқымның өсуінде кей белгілер бойынша бірігу қарастырылған металдық жүйе тобы қарастырылып өтті. Біріктіру арқылы бейметал жүйедегі кристалдарды өсіру қолайлы. Қысыммен бірігу ыстық престилю деп аталады. Бұл процесті әдетте керамикалық материалды тығыздау үшін қолданылады. Соңғыларды шығару үшін тұқымның үлкен өлшемі болуы міндетті емес, көптеген ұсақ кристалдар керамикаға қатысты изотропты қасиет көрсетеді. Өсу жылдамдығының таралу тұрақтысына әсері. Активатор немесе қоспа қатысумен жүретін кристаллизация сегрегация көмегімен келесі теңдеуге бағынады. Бұл теңдеуді өткен лекциямызда, дәрісімізде қарастырдық. Бұл жерде К0 дегеніміз тепе-тең таралу тұрақтысы, немесе коэффициент деп атаймыз. Бұл неге тең бұл коэффициент?
Бұл екі фазадағы, екі фаза дегеніміз қатты фаза және сұйық фазадағы қоспаның тепе-теңдік белсенділігі және концентрация арқылы есептеледі коэффициент. Көп жағдайда әсіресе төмен концентрация кезінде белсенділікті концентрациямен алмастыруға болады. Өсу жылдамдығы азғантай кезде де өсіп келе жатқан кристалдағы қоспаның концентрациясы ауданға оның концентрациясынан ерекше. Сондықтан эффективті таралу тұрақтысын келтіруге болады. Алдарыңызды эффективті коэффициентін келтіріп отыр. Так, мұндағы R дегеніміз, мен жерде үлкен R әрпімен белгілеп отырғанымыз, ол қарастырылып отырған шекараның өсу жылдамдығын білдіреді. Қасындағы Т әрпі диффузиялық қабаттың қалыңдығы. Д уақыт аралығындағы диффузия коэффициенті. Онда келесі сабақта, өткен сабақта қарастырдық диффузия. Егер А L дегеніміз тепе-теңдік жағдайдағы шамасын өсіп келе жатқан қабатқа жақын сұйық фазадағы қоспаның белсенділігімен алмастырсақ, онда осы теңдеу кристалдағы тез өсу кезінде де шешімі болады. Кристалдарды ерітіндіден өсіру. Белгілі болғандай, ерітіндінің белгілі көлемінде, белгілі қысым мен температурада қайсы бір қатты зат мүмкін болатын шекке дейін ериді. Бұл қатты заттың жаңа қосындыларының еру процесі жүретін ерітінді қанықпаған деп аталады. Сол қатты затқа жаңа қосындылардың қосылуы олардың әр қарай еруіне ықпал етпейтін. Сонымен қатар еріген заттың қалдығы болмайтын ерітінді қаныққан деп аталады. Температураның өзгерісінің әсерінен заттың ерігіштігі өзгереді. Температураның өсуімен өседі. Температураны өзгерте отырып, оны төмендетіп, қаныққан ерітіндіден тұрақсыз аса қаныққан ерітіндіні алуға болады. Оны еріткіштің булануы нәтижесінде де алуға болады. Мұндай ерітіндіде қаныққан ерітіндіге қарағанда еріген заттың қалдығы бар болады. Уақыт өтуіне байланысты бұл қалдық кристалдық тұнба түрінде бөлінеді. Егер қаныққан ерітіндіге ұсақ кристалликтер қосса, онда кристалдану жүре бастайды. Кристалдануды тудыратын қатты бөлшектер затравка деп аталады. Сонымен алдарыңызда көріп отырғандай ерітіндіден өсіру үшін біздерде міне үш түрлі ерітіндіні қарастырамыз. Ол қанықпаған, қаныққан және аса қаныққан. Ал енді кристалдарды өсіру үшін осы үшеуінен қай ерітіндіні пайдаланамыз екен. Сонымен кристалл алу үшін қаныққан ерітінді қажет. Демек, егер зат мүлдем тез түсетін болса, онда ірі кристалдар пайда болмайды. Соңғылары баяу кристалдану кезінде жүреді. Сондықтан қаныққан ерітіндіні аса қаныққан күйге келтіруге тура келеді. Мұндай ауысу температураның өсуімен немесе еріткіштің бөлігін өшіру жолы арқылы концентрацияның жоғарылауымен жүзеге асады. Ерітіндідегі еріген заттың бөлшектер санының өсуімен немесе олардың қозғалыс жылдамдығының төмендеуімен
мысалы температура төмендегенде бөлшектер топтастырыла бастайды. Алдымен ұсақ кристалликтер құрылады, олардан соң аса ірі кристалликтерге дейін өсе бастайды. Осымен лекция аяқталды. Дәрісіміздің соңында бекіту сұрақтары беріліп отыр. Кристалдың пайда болуы туралы қарастыру керек. Екінші сұрақ бойынша өсу жылдамдығының таралу тұрақтысына әсері қандай? Және диффузия дегеніміз не? Осы сұрақтарға жауап берсеңіздер. Және де осымен үшінші дәрісімізді аяқтаймыз. Сау болыңыздар.